тосқауыл операциясы кезінде полицейлер төрт есірткі зертханасын жойды ішкі істер органдары ел аумағында 5-9 ақпан аралығында тосқауыл жедел профилактикалық іс шарасын өткізді есірткіге қарсы іс шараларға ішкі істер органдарының және ұлттық ұланның жеке құрамы әкімдіктердің қызметкерлері денсаулық сақтау және білім беру саласының өкілдері жастар саясатының жетекшілері үкіметтік емес сектор және еріктілер жұмылдырылды полицияның бастамасы бойынша халықпен кездесулер оқу мекемелерінде үш жүз елу алты дәріс он сегіз акция он дөңгелек үстел және нарколог дәрігерлерді тәжірибелі ұстаздар мен психологтарды сондай ақ азаматтық қоғам өкілдерінің шақыруымен елу бес кездесу өткізілді барлығы бес жүз отыз сегіз түрлі профилактикалық оның ішінде он спорттық бұқаралық іс шара сексен жеті турнир және флешмоб өткізілді есірткінің граффити жарнамасын жоюда волонтерлық қозғалыс өкілдері өз үлестерін қосқан есірткінің заңсыз айналымына қарсы іс қимыл қамтамасыз етілді тосқауыл операциясы кезінде төрт есірткі зертханасы жойылды полицейлер 13 килограмм мефедрон синтетикалық препаратын сондай ақ оларды өндіруге арналған реакторлар мен түрлі жабдықтарды тәркіледі сондай ақ елдің ең ірі мегаполисінде полиция қызметкерлерімен мерседес автокөлігі тоқтатылып оны тексеру кезінде жалпы салмағы 37 жеті килограмм альфа пвп синтетикалық есірткісі салынған он полиэтилен пакеті табылды сонымен қатар атырау облысында интернет дүкенге курьер болып жұмысқа орналасқан синтетикалық психотроптық заттарды жасырушы ұсталды оның жалдамалы пәтерін тінту барысында салмағы 1,5 кг альфа PVP және мефедрон есірткі заттар тәркіленді шымкентте де полиция қызметкерлері елдің бірқатар ірі қалаларында синтетикалық есірткінің көтерме саудасымен айналысқан өңірлік есірткі курьерін ұстады жанасыл серікбол ертіс ақпарат